Ақштың атақты миллиардері джим роджерс қазақстанға инвестиция салуға ниетті мейман бұл ойын елордада өтіп жатқан астана инвест 2015 форму барсында айтты О, бүгінгі жиынның модераторы бұған дейін бизнесмен елімізде 5-6 мәрте болған бірақ қаржы құюдың реті келмеген айтады осы жол астананың жетістіктерін көріп инвестиция салуға деген құлшынысы артқан сыңайлы Сікер азамат алдағы уақытта ел елордада халықаралық қаржы орталығы бой көтеретінінен хабардар екен айтады бұл инвесторлар үшін экономикалық тұрғыда тиімді дейді